Әлемнің жарығын сыйладың сен маған. Құрметті де қадірменді қонақтар, Адайлар әулетінде үлкен қуаныш. Құрметті ағайын туыс, нағашы жұрт, құда жекжат, жиен бөлелер, бауырлар мен жора жолдас, дос құрбылар, көршілер. Біз сіздерді аяулы анамыз Анзиланың 70 жас мерейтойы және әкемізбен отау құрғандарына 52 жыл толуына арналған ақ дастарханымыздың қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Кел ағайын, қуаныштан қалмаңыз, қуанышты қуанышқа жалғаңыз. Шақырамыз мерейтойға келіңіз, шалқып тасып тілек айтып беріңіз. Той 2023 жылы 29 қазан күні сағат 12:00-де басталады. Мекен жайымыз Атырау қаласы, Жұмыскер ықшам ауданы, Алтын ұя мейрамханасы. Той иелері, ұл-қыздары, күйеу бала, келіндері, немере шөберелері. Сіздерді асыға күтеміз. Сен үшін әлемнің асылы.